намаз оқымайтындарды кәпірге шығару қаншалықты дұрыс? Жалпы иман мен амал өте тығыз байланысты ұғымдар. Абай атамыз айтады, әрбір ақылды адамға иман парыз, әрбір иманды адамға ғибадат парыз дейді, амал парыз дейді. Бұл не деген сөз? Яғни ақылы бар адам, егер Құдайға сенетін болса, жаратушының бір екеніне сенетін болса, ол жаратушы маған не айтып жатыр, нені істе деп жатыр, нені істеме деп жатыр, оның ырзашылығы неде деген дүниелерді өздігінен қояды. Сөйтеді де жаңағы діннің ішіндегі үкімдерге жүгінеді, тыйымдардан қашады, бұл харам, бұл күнә, бұл жаңағы парыз, бұны орындау керек, немесе бұл пайғамбарымыздың ізгі амалы, бұны жасауға тырысу керек, өйткені пайғамбардың сүйікті жаңағы үмбеті болу үшін деген сияқты талпыныстарға өздігінен барады. Яғни иман мен амал бірін бірі толықтырып тұратын ұғымдар. Мысалы, кейбір ғалымдар иманды шамға ұқсатады. Майшам, яғни немесе жаңағы шырақ, бұл дейді жалаңаш жанып тұрса, бұл кез келген желге немесе кез келген жаңағы күмәнға сөніп қалуы мүмкін. Яғни тек қана мен имандымын, мен сенем деп жүре берсе. Ол иманның сыртын әйнекпен қоршау керек дейді. Бұл әйнек дейді амал дейді. Яғни амал арқылы, Алла Тағала жақындау арқылы, күнделікті парыздарды орындау арқылы, немесе тыйымдардан қашу арқылы, адам өзін таза ұстау арқылы, былайша айтқанда діннің қағидаларына сай өмір сүру арқылы өзінің жүрегіндегі иманын сақтап қалуға тырысады, и оны ары қарай күшейтеді, нығайтады. Өйткені жалпы бұл иман амал турасында теологиялық қайшылықтар, таластар көп. Кейбіреулер иман көбейеді, азаяды десе, біздің Абу Ханифа, яғни Ханафи мазхабының негізін қалаушы Абу Ханифа айтады, жоқ, иман азайып көбеймейді, өйткені ол иман деген абстрактілі ұғым, ол иман күшейеді, қуаттанады, әлсірейді. Ол жаңа күнә жасағанда әлсіреуі мүмкін, құлшылық жасаған кезде күшеюі мүмкін дейді, яғни көбейіп жатыр деген сөз емес. Ол сол иман сақтап қалу үшін амалдың орны ерекше. Алайда иман, амал деген дүние бұл өте жақын болғанына қарамастан үкім тұрғысынан кірген кезде екі бөлек мәселе. Өйткені амалдың түрлері өте көп. Адамдар барлық амалдарды істей алмауы мүмкін. Кейбір жағдайларда денсаулығына байланысты діннің өзі рұқсат етуі мүмкін. Ал ондай кездерде ол иман амалды істемеген адам имансыз деп айту, ол тікелей қарама-қайшылыққа түседі. Өйткені амал иманның жаңағы бір бөлшегі болып саналатын болса, онда амал жасамай қалған кезде мен имансыз болып саналамын да, ал онда жаңағы амалы жоқ адам кәпір дегенге саяды. Бұл мүлде қарама-қайшы ұғым. Өйткені мысалы ауырып жатқан адам ораза ұстамайды, немесе жолға шыққан адам ораза ұстамайды. Ал ораза ұстамаған адам имансыз деп айтсаңыз, онда ол Алла Тағаланың өзінің сөзіне қарама-қайшылыққа келіп тұр. Немесе жаңағы қатты ауырған кезде намазға да тұра алмауыңыз мүмкін. Ал ондай кезде ол адам имансыз кетті деп айтуға болмайды. Немесе мысалы сахабалар ислам тарихында мынандай жағдайлар болған. Сахаба мысалы дінге келеді, пайғамбарды көреді, иман айтады, Алла жолына келеді, бірақ әлі құлшылық жасап үлгермей, ол соғысқа қатысып жаңағы күресте қайтыс болады. Ол адам иманға келді, бірақ ол амалға әлі келген жоқ. Сонда амалға келмегендіктен ол адам имансыз кетті деп айтуға болмайды. Сондықтан иман мен амал мәселесі мүлде бөлек. Жаңа намаз мәселесінде де солай. Адам бірінші иманға келеді, өзі әсте-әсте. Бірінші намаз парыз етіле қалған жоқ. Яғни исламның түсу тарихында да сондай саты-саты. Адам бірінші иманға келеді, жүрегінде иманы күшейеді, сенімі күшейеді, одан кейін Аллаға деген жаңағы жағу жолдары қарастырылады, ырзашылығын табу жолдары қарастырылады, содан кейін құлшылыққа келеді. Құлшылықтың сатылары да әртүрлі. Намаз оқып жүрген адамдардың да намаз деңгейлері әртүрлі. Ішіндегі иман сеніміне байланысты, түсінігіне байланысты, ішкі дайындығына байланысты. Олардың барлығын бір категорияға салып, намаз оқымағандар мүлде кәпір деп шығару, бұл жаңағы ислам негізгі қағидаларына қайшы дүние. Ол діннен бездіру, ол жаңағы қорқыту. Ол былай қараған кезде жаңағы мұсылмандардың ішінде іріткі салу, ол сырттай адамға үкім беру, бұл өте үлкен ауыр жауапкершілік, ауыр күнә. Сондықтан әрине байланысы бар, бірақ тікелей үкімдік жағынан байланысы жоқ, өйткені иманның ауқымы бөлек, кең, құлшылықтың ауқымы бөлек, бұл тар, бұл жекелеген индивидуалды адамға байланысты өзгеру беруі мүмкін.